Саламатсызбы. Европа және Америка елдерінің қазіргі замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы Германия, Италия, Испания. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген, назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Фашистік державалардың ашық агрессияға көшуі, Италияның Эфиопияны жаулап алуы, Испаниядағы Итало-Герман интервенциясының басталуына сипаттама беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Европада Мюнхен келісім шарты болуына мағлұмат беру арқылы студенттердің білім-білікті қалыптастыру. Германия, Жапония, Италия одағының құрылуына сипаттама беру. 1939 жылы жасалған басып енбеу туралы Риббентроп-Молотов пактісіне кеңес герман келісім шарты оған берілген баға және оның салдарына сипаттама беру. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы Испания туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Фашистік державалардың ашық агрессияға көшуі, Италияны Эфиопияны жаулап алуы, Испаниядағы Итало-Герман интервенциясы. Құрметті студенттер, осы слайдта Европаның картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Бірінші дүниежүзілік соғыс Германияның қоғамдық саяси құрылымының дағдарысқа әкелді. Германияның соғыс жылдарындағы экономикасы, соғыстың ауыртпалығы еңбекші халықтың тұрмыс жағдайын нашарлатып жіберді. Германияда ірі қалалардың түгел қамтыды қозғалыстар. Революция қарсаңындағы саяси күштерінің қалыптасуы Германияда, Қараша революциясының қарсаңында Герман социалистік демократиялық партиясы СДПГ және тәуелсіз социалистік демократиялық партиясы НСДПГ оның сол қанатында Спартак одағы қалыптасты. Қараша айының 9-шы күні Берлин қаласының көшелерінде халық демонстрациясы Кайзердің тақтан кетуінің талап етеді. Қалада жұмысшы және солдат кеңес атқару комитеті құрылып, үкіметтік билікті қолдарына ала бастады. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Түс қайта Кайзер Вильгельм II өзінің тақтан түскеннен жариялып, елді басқарушы етіп, ГСДП-нің басшысы Эбертті тағайындады. Түрмелер саяси тұтқындар босатылды. Кайзер Вильгельм II шетелге қашып кетті. Эберт Рейхстагқа Германия тәуелсіз республикасы құрылғандығын жариялады. Біріккен революциялық үкімет құрып, оның құрамына партиялар Спартак одағының басшысы Карл Либнехт кірді. Германия республика болып жарияланды. Германия бірінші дүниежүзілік соғыста жеңіліп қалды. Сөйтіп жаңа жерлер басып алу мақсатын әскери жолмен шеше алмады. Тіпті жеңілу нәтижесінде соғысқа дейінгі берілген бірқатар территорияларынан да саяси ықпалынан да айырылып қалды. Германия өкілдері тонаушы Версаль бітімі қол қоюға мәжбүр болды. 1924-31 жылдардағы репарация есебіне 11 миллиард марка төлеген Германия өз экономикасына 26 миллиард марка мөлшерінде қарыз және тікелей күрделі қаржы алды. Германия және Италия елдерінің тарихи дүниежүзілік тарихтың құрамдас бөлігі болып табылады. Бұл екі мемлекеттегі әлеуметтік экономикалық саяси жағдай фашизмнің орнауына мүмкіндік тудырды. Дүниежүзілік халықтарының сұрапыл қанды қарқынға ұшыраған Италия мен Германия фашизмге бір шама сипаттама берсек. Фашизм тарихи термин итальянша сөзінен деген сөзін шыққан байланыс одақ деген мағынасын білдіреді. Реакциялық саяси ағым. Фашизм негізгі идеологиясы шовинистік агрессиялық бағыт болып табылады. Құрметті студенттер, осы слайдта Германияда фашистік қозғалысты басқарған Адольф Гитлердің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Ең алғашқы фашистік ұйымдар Фаши ди комбаттименто ағымның атауы осыдан шыққан.
Италияда 1919 жылы наурызда пайда болды. Ол билік басына монополистік буржуазияны және монархияны қолдауымен билік басына 22 жылы қазанда келді. 19 жылдың басына қарай Германияда фашистік партия пайда болды. Осылайша, билік басына келген Германия фашистік режимінің негізгі сыртқы саясаты дүние жүзінде үстемдік құру. Құрметті студенттер, осы слайдта Германиядағы фашизмнің басшысы Адольф Гитлер, фюрер деген, и Италияда фашизмнің қозғалысының басшысы Бенито Муссолини бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Германияда 33 жылы 30 қаңтарда монополистік буржуазияға Рейхсвердегі реакциялық шық топтар юнкерлік дворяндық топтарға сүйене отыр билік басына келді. Гитлерге монополистік капитал үкіметті беруі 33 жылы қаңтарда фашизмді халықаралық қауіп дәрежесіне әкелді. 1933 жылы 3 қаңтарда Адольф Гитлер алғаш рет үкімет басшысы ретінде сөз сөйлеп, фашистік диктатурасын мақсат мүдделерімен жұмыс жоспарымен таныстырды. 22 жылға билік басындағы саяси дағдарыс және фашистік Италиядағы фашистік диктатура контрреволюциялық сипатта болды. Бенито Муссолини мен король өміріне қастандық жасағандарға өлім жазасы қолданатын болды. Антифашистік баспасөздер, цензуралар орнатты. Төтенше заң шыққан кейін елде жақпай тұтқандығы басталды. Италия коммунистік партиясының басшысы Антонио Грамши тұтқындалып, партияның ары қарай өмір сүруіне тыйым салынды. Құрметті студенттер, осы слайдта Бенито Муссолини 19 жылы пайда болған фаши ди комбитименто, союз борьбы, 1921 жылы национальная фашистская партияға айналған. Адольф Гитлер Германияда национал-социализм қозғалысын орнаған. 19 жылы национал-социалистическая немецкая рабочая партияны пайда болған. 1935-36 жылдардағы Италия-Эфиопия соғысы Муссолини жоспарын іске асырудың алғашқы қадамы болды. 30 жылдардың ортасында Италия үкіметі Африка шеңберіндегі отарларды өзгерту талаптарынан ашықтан ашық білдіре бастады. Италияның фашистік диктаторы Муссолини Африка елдерін бағындырып, жер орта теңізін Италияның ішкі көліне айналдыруды көздеді. 35 жылы қазанда соғыс қимылдарын басталды. Эфиопияның ұлттар лигасына арыз беруі еш нәтижесі бермеді. 36 жылы Эфиопия-Италия отарына айналды. Эфиопияны жаулап алғандан соң Германияның біргіп Испанияға интервенция жүргізді. Құрметті студенттер, осы слайдта Эфиопияны, Эфиопия мемлекетінің халығы осы қарсы соғысқа шыққаны көрсетілген. 1938 жылы Германия Австрия Мюнхен келісіміне, 38 жылы 29 қыркүйекте Мюнхен қаласында Германия, Ұлыбритания, Франция, Италия үкімет басшылары кездесіп, Чехословакияның Судет облысын немістерге беру, Германия көшілерін басқа жер талап етпеуге келісім жасасты. Сәйкес, Чехословакияның Судет облысын 39 наурызда Чехословакияны Литваның Мемель облысын сәуір айында Италия Албанияны басып алды. Европада өз мүдделерін қорғау үшін Ұлыбритания мен Франция үкіметтері Польша, Румыния, Греция, Түркия елдерін қорғауға міндеттеме алды. Сондай-ақ КСРО мен ұжымдық қауіпсіздік жөнінде келіссөз жүргізді. 1938 жылы фашистік диктатура орнаған кейін Германия дүние жүзіне үстемдік жүргізу жоспарын жүзеге асыруға кірісті. Оны Италия және Жапония үкіметтері қолдады. 1936 жылы Германия мен Жапония антикоминтерндік пактке қол қойылды. 37 жылы оған Италия қосылды. Жапония 31 жылы Қытайда, Италия 35-36 жылдарда Эфиопияда,
Германия мен Италия 36-39 жылдарда, Испанияда басқыншылық соғыстар жүргісті. Жапония 1941 жылы 7 желтоқсанда Пёрл-Харборға шабуыл жасады. Ол АКШ-тың 2-ші дүниежүзілік соғысқа кіруіне себеп болды. 31 жылы АКШ Қытайдың сыртқы саудасына бірінші орынға шықты, ал Жапония Қытайға ықпалын айырылмауға тырысты. Экономикалық жағынан қуатты АКШ сауда бәсекесінде Жапониядан жеңілмейтін еді. Сондықтан Жапония ашық түрде қару күшімен Қытайды басып алуға тырысты. 1931 жылы Манчжурияға басып кірді. Осыдан кейін Жапония үкіметі соғыс өнеркәсіп жедел дамуға кірісті. Жапония 1931 жылы Қытайдың солтүстік шығыс аймағын басып алғанмен қоймай, басып алған жерді кеңейту мақсатында 1937 жылды жазға Қытаймен қақтығысқа түсті. Солтүстік және орталық Қытайдың дамыған аудандарын басып алды. Жаудың қол астында көптеген ел мекендерімен қатар Шанхай, Тяньзин және Нанкин секілді ірі шаһарлар қалды. Кеңес үкіметі Қытайға көмек берді. 1938 жылы Хасан көлі маңында, 1939 жылы Халхин-Гол өзені бойындағы қақтығыстардың байқауы болады. КСРО-ның шығыстағы әскерін маршал Георгий Жуков басқарды. Құрметті студенттер, осы слайдтан қақтығыс Халхин-Гол өзенінде 1939 жылғы көрсетілген. Назар аударыңыз. Кеңес үкіметі олардың кейбір талаптарын келіспей, келіссөзді тоқтатты да. Керісінше, Германияның өзара шабуыл жасаспау пактісіне 1939 жылы 23 тамыз қол қойылды. Осы пакт Риббентроп-Молотов келісімі деп, Молотов КСРО-дан Риббентроп Германияның атынан келісімге қол қойылған бойынша екі мемлекет жасырын түрде Шығыс Европадағы өздерін ықпал ету аймақтарын бөлісіп алды. Финляндия, Латвия, Литва, Эстония, Бессарабия және Польшаның шығыс бөлігі түгелмен Германияға тиесілі КСРО одағына, ал қалған бөліктер түгелмен Германияға тиесілі болды. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі экономикалық дағдарыс Испанияда басқа мемлекеттер тәрізді жұмыссыздықтың өршуіне, күшуіне алып келді. Испания экономикасы да қатты зардап шекті. Ресейдегі революция испандық қоғамға өзін әсерін тигізді. Андалусия, Каталонияда жұмысшы қозғалыстары болды. Италияда Бенито Муссолини билігінің келуі Испания королі 13-ші Альфонске және оның маңындағы әскери диктатурына орнату ұмтылысына түрткі болды. Каталондық буржуазия диктатор роліне генерал Прима ди Риверді ұсынды. Саяси тұрақсыздық пен саяси дағдарыстың нәтижесінде 1923 жылы 13-ші қыркүйекте генерал Прима ди Ривера әскери диктатурына орнатты. Құрметті студенттер, осы слайдта генерал Прима ди Риверінің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1931-36 жылдарды буржуазиялық демократиялық революциясы болды. 36-39 жылдары халық майдан кезеңі. Испанияда бірқатар реформалар жасалды. 33 жылы көктемде парламент сайлауында 10 жылдар жеңіске жетті. Испанияда фашистік төңкеріс бұлты үйірілді. 1934 жылы ақпанда испандық фланга мен ұлттық синдикалистік шабуыл хунтасы бірыңғай фашистік партияға бірікті. Оны генерал Прима ди Риверінің өзі дайындап, 26 тармақ деген атқа ие болды. Бағдарлама ұлы испан империясын құруды талап етеді. Испан фашистері Адольф Гитлер мен Бенито Муссолини қолдауына сүйене отырып, 1936 жылы 17 шілдеде бүлік шығарды. Испанияда азамат соғысы шарпыды.
Азамат соғысын барысында Германия мен Италияның соғысқа араласу ықпал етті. Бөлікшілер әскерлердің қолбасшысы болып Франциско Франко тағайындалды. Олар фашистті талқандауға өз үлестерін қосуға ұмтылды. 1939 жылы 4 наурызда Орталық республикалық әскерлердің қолбасшысы полковник Сигизмунда Касада орынсыз қан төгісті тоқтату мақсатында республикалық үкіметке қарсы бүлік шығарады. 28 наурызда фашистер Мадрид қаласын алды. Фалангистер жеңісі Франко диктатурасын орнатты. Генералиссимус Франко. Батыс мемлекеттері Франко үкіметін тез арада таны бастады. Құрметті студенттер, осы слайдта генералиссимус Франконың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Қортындай келе, 20-шы ғасырдың басында Испанияда ірі өнеркәсіп монополиялары пайда болды. Елге шет капиталы көптеген келе бастады. 31 жылы 14 сәуірде елде республика орнап, 6-шы испан революциясы басталды. 31 жылы сәуір, 33 жылы күз аралығында елде республикашылық социалистер блогы басқарды. 33-35 жылы фашистік блокқа бірігіп, елде 32 айға созылған азамат соғыс басталды. Испанияда генерал Франциско Франконың диктатурасы орна саяси партияларға тыйым салынды. 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде генерал Франко Германия мен Италияға көмектесіп, соғыс аяқталғаннан кейін ақш пен тығыз байланыс орнатты. 1947 жылы ел қараулдек болып жарияланды. Генерал Франко өлгеннен кейін тек қана 1975 жылы испандарда конституциялық монархия құрылды. Құрметті студенттер, бүгінгі лекциясын дәрістің бекіту сұрақтары силабусты көрсетілген назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріске ұсынылатын әдебиет тізімі. Осымен бүгінгі дәріс тақырыбы бізде аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.